Өзге де жаңалықтар. Атырауда жан түршігерлік жол апаты болып, бір адам көз жұмды. Оқиға бүгін күнді сағат 11-лер шамасында Атырауда Сор тас жолында болған. Белгілі болғандай, Toyota Gazelle жүк көлігі және Deo автобусы соқтығысқан. Анықталғандай, автобус жолаушылар тасымалдауға арналмаған. Ол жеке компаниялардың біріне тиесілі. Жол апаты салдарынан бір адам оқиға орнында көз жұмып, тағы екеуі түрлі жарақатпен ауруханаға жеткізілген. Қазір осы іске қатысты Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345-ші бабы, 3-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазіргі таңда оқиға орнында бір адам қаза тапты, және де ауруханаға жеткізілгендер бар. Қылмыстық кодексінің 345-ші бабына сәйкес сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары басталды.